Семей, достар. Сәлем, Астана. Ойынның басында релаксация. Астанаға келетін әншілерді мүлдем түсінбеймін. Астана, бұл ән тек қана сіздер үшін. Дос жылатпайды, дос күлдіртеді. Достар Жайдарман тобы. Қымбат достар, ауылдағы тойлардың акустикасы осылай болады. Сұлтанар тұрып жанар, жүзіне неге қарады? Солай да солай қарады, мұқызасыз барады. Егер оппозиционер ағамыз жарнамаға түссе, қалай болар еді? Антонио, мен тондым. Көрдіңіздер ме? Еліміз тонуда. Халқымыз жылусыз отыр. Қара халықтың қамын кім ойлайды? Аттан, аттан! Қазақтың тойларында азық-түлік дүкеніне жауапты ол жезелеріміз. Сонымен жездеміз тойдан кейін мейрамхананың алдында. Алло, Бажа. Мейрамхана жауап қалды. Администратор шығар жерде, далада тұрмыз. Тамақтармен тұрмыз, жылдам кел давай. Бір сағат өткен соң. Мына тойдың боларынан болатыс қызық дейді, дұрыс па? Дұрыс. Тойға дейін кәдімгідей бір ай дайындалды. Бір ай? Бір ай дайындалды. Бізде адам бар. Бізде демалуымыз керек қой. Көріңіз, кел балалар оқылық, сонымен оқу орындағы қысқарту жұмыстары. Ал, құрметті әріптестер, бүгін мектебімізде дұрыс жұмыс атқармай жүрген мұғалімдерді жұмыстан шығаратын боламыз. Ең бірінші шағым дене шынықтыру мұғалім сізге түсті. Не үшін маған түсті? Сіз сабақта себептен себепсіз кетіп қалады екенсіз. Ау, да. Отыр үй! Мен дене шынықтыру мұғалім шығуына қарсымын. Еңбек мұғалім, сіз мүлдем тыныш отырыңыз. Ол былай тұрсын. Мына дене шынықтыру сабағын неге спортзалда өтпейді? Енді өзіңіз ғой, той өткізуге жалға беріп қойған. Онда әдебиет мұғалімі сіз шығасыз. Спортзалдағы тойды кім жүргізеді? Мына информатика мұғалімі, мен бір нәрсені түсінбедім. Неге сіз жылда декретке шығасыз? Не деген сұмдық? Ол енді менің кінәм. Өз ойымды айтма бола ма? Айт, айт. Негізі мен ойымша мына еңбек мұғалімі тым көп сөйлейді. Ал мына дыршы мұғалімнің мүлдем пайдасы жоқ. Мына әдебиет мұғалімді жұмыстан шығару керек. Айгүл апай, мына жерден полын жуып болдыңыз ба? Ана спортзал жуа беріңізші. Еңбек пәні мұғалімі, сіз жұмыстан шығасыз. Дұрыс, еңбек мұғалімі пәні шықсын, осы шықсын. Дұрыс. Мен сені бағанадан бері қорғап отырмын ғой. Енді біреуіміз кетуіміз керек қой. Дене шынықтыру мұғалімі шықсын деген адамдар қолдарын көтерсін. Неге мен? Мен кетсем балалардың денесін кім шынықтырады? Бірінші байлық денсаулық деген. Ал, құрметті әріптестер, таныс болыңыздар, мектебіміздің жаңадан келген дене шынықтыру мұғалімі. Үйін ауысыздың күйеу балаңыз ғой. Аузың жап есен! Білекті бірді жығады, білімді мыңды жығады. Таныс арқылы жұмысқа тұрып, біреудің еңбегін жегенше қара жұмыспен айналысыңыздар. Семей цемент зауытының директоры. Қазақ инновациялық гуманитарлық заң университеті, достар Семей. Шығыстан келген достарыңыз.